Павлодар облысында екінші күн қатарынан қыс 2018 тактикалық оқу жаттығулар өтіп жатыр. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті коммуналдық қызмет саласымен бірге арнайы сценарий әзірлепті. Соған сәйкес туындау мүмкін деген апаттарды қалай жою керектігін пысықтап алмақ. Біздің тілшіміз Қарлығаш Қасиетова қазір тікелей байланыста. Қарлығаш, қайырлы күн. Алдағы маусымда қандай апаттарға басымдық беріледі? Ну да, звоните. Қарлығаш. Зачем тебе перчатки, если ты все работаешь, их снимаешь? Все, уж подключено. Қарлығаш, естіп тұрсыз ба бізді? Я. Сіз кезек өзіңізде. Қарлығаш, осы жылы қандай апаттарға басымдық беріліп отыр осы тактикалық оқуда? Қарлығаш, Ербол! Қарлығаш, мені естіп тұрсыз ба, бұл студия? Я, Марал, қайырлы күн. Әрине, қаһары қатты қыс мезгілінде апаттың да түрлері көбейе түседі. Ал аймақтың құтқарушылары барлық төтенше жағдайларға сай тұр деуге болады. Оқу жаттығу жоспары бойынша алдымен жылу желілерінде орын алған апатты жою жұмыстары пысықталды. Облыс орталығында 8 көп қабатты үй мен 5 әлеуметтік нысан жылудан ажырап қалған болатын. Коммуналдық апатты қысқа мерзімде қалпына келтіруге барлық күш құрылымдары жұмылдырылды. 18-ші орта мектебіне 2,5 мың адам уақытша эвакуацияланды. Сол жерде жылыту пункті орналасқан. Апаттық жағдайда жоюда Павлодар жылу желілері жеке шаруашылық серіктестігі, Павлодар водоканал, төтенше жағдайлар департаменті, өрт сөндіру және авариялық құтқару күштері жұмылдырылып отыр. Оқу жаттығу шараларының екінші күні бүгін қаланың іргесінде жатқан Мойылды ауылында өтіп жатыр. Қызыл су жүріп күре жолдың шамамен 5 шақырымын мұз басқан екен. Құтқарушылар жол апаты туралы шұғыл хабарлама алды. Сценарий бойынша көктайғақтың салдарынан жолаушылар автобусы жеңіл көлігіне соғылып, бірнеше адам зардап шеккен. Жеңіл көлік жолдың қарсы бетіне шығып кетсе, автобус жолдың жиегіне ауып кеткен екен. Ал есіктері бітеліп қалған автобустан жолаушылар сыртқа шыға алмай қиналу үстінде. Дәл осындай сәтте қалай әрекет ету керектігін біз кәсіби мамандардан сұрап көрмекпіз. Қазір менің жанымда төтенше жағдайлар департаментінің жедел құтқару жасағы басшысының орынбасары Серік Шериязданов мырза тұр. Серік Мүбәракұлы, осындай оқыс жағдайлар орын алған кезде жұмысты неден бастау керек? Енді мынандай оқиғалар қыс кезінде бізде жиі кездесіп тұрады. Ең бастысы осындай оқиғада қауіпсіздікті ұйымдастыру керек. Ол үшін құтқару жасағының құтқарушылары орынға келген кезде арнайы белгілерді қояды жолдың үстіне авариялық жағдай туралы. Одан кейін автокөлік арқылы сырғып кетпеу үшін дөңгелектердің астына бөгеттерді қояды. Содан кейін барып авариялық гидравлика құтқару құралдары арқылы есікті ашып, ішіндегі адамдарды құтқару бастайды. Олар адамдарды егерде өздері шығарып, екінші келген автобусға көшіреді. Ал ішіндегі адам зардап шеккендер адамдар болса, оларға алғашқы медициналық көмек көрсетеді. Одан кейін көшірілген адамдар осы трасса бойында Мойылды ауылында орналасқан жылыту бекетіне жіберіледі. Жақсы, рахмет сұхбатыңызға. Осындай төтенше жағдайлар мейлінше аз болған қалаймыз. Я, бұл өмірде Марал, сөз кезек өзіңде? Қарлығаш, ал жаттығу деген аты болмаса, жалпы шынайылыққа өте жақын екен. Құтқарушылар тағы да қандай оқиғаларға әзірлік жүргізді? Марал, шынымен де шынайылыққа жақын. Бұл күнделікті қыс мезгілінде кездесіп жататын оқиғалардың бірі. Келесі сценарий бойынша автобустың 3 жолаушысы осы Мойылды ауылына құтқарушыларды тыңдамай өз беттерімен кетіп қалған екен. Ал енді адасып кетті деген хабарлама келіп жатыр. Оларды іздеп табуға жеке құрамнан арнайы жасақ құрылып, 30 шақты адам, сондай-ақ жол талғамайтын көліктер жолға шықты. Тез арада олар
балаларды құтқарып үлгеру керек. Күнде мінекей бұзылып тұр, жылыту пункттеріне жеткізу керек. Оған 1-2 сағаттай уақыт керек болады. Жалпы құтқарушылардың алдында қыс мезгілінде талай сын сағаттардың болатыны анық. Ең бастысы төтенше жағдайлар қызметінің дайындығы жоғары деңгейде болуы тиіс деп ойлаймын. Марал? Біз де сөйтіп ойлаймыз, Қарлығаш. Ақпаратыңызға рахмет. Келе байланыста болған әріптесім Қарлығаш Қасиетова.